Алматыда ірі көлемдегі жалған 100 долларлық купюрларды өткізбек болған екі күдікті сотталды. Оларға 5 жылдан 5,5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қос азамат криптовалюта сатып алу желеуімен жалпы сома 32700 ақш долларын құрайтын жалған ақшаны бірнеше рет сатқан болып шықты. Агенттік пен жыл басынан бері Қазақстан аумағында айналымнан 1060 жалған банкнот тәркіленді. Оның ішінде ұлттық валютада 647100 теңге сомасына 141 купюра, 90400 ақш долларына 905 купюра, 2000 евроға 4 купюра, 1000 юань сомасына 10 купюра анықталды. Тәркіленген жалған банкноттардың жалпы құны 43 миллион теңгеден асады. Қаржылық мониторинг агенттігі валюта айырбастау кезінде қырағылық таныту керектігін ескертеді.